103 нөміріне 17-24 сәуір аралығында тұрғындардан 7113 қоңырау түсіп, оның 6382-сіне қызмет көрсетілді. Ишемиялық инсульт, жүрек сырқаты мен балалар арасында жедел респираторлы вирус көп. Бір аптаның ішінде 1580 науқасты жедел жәрдем каретасы ауруханаға жеткізген. Ал 23 адам аққалаттылар бригадасы жеткенше көз жұмған. Оның ішіне қызмет көрсетілген 6382 балдар 2222, бірінші санаттық шақырту 144, екінші санаттық шақырту 1779, үшінші санатта 1060, төртінші санатта шақырту 3399 болды. Оның ішінде стационарға жеткізілген 1580, жедел коронарлық синдром 67, бас миы қан айналымының бұзылысы 47, дорожно-транспортное происшествие, ДТП-лар 49, босанушы 201, үйді босану болды 1, 103 бригадасы келім дегенше қайтыс болғандар 23. Жедел жәрдем мамандары жазғы түрі уақытта жол апаты көбейетіндігін айтып дабыл қағуда. Жүйткіп жүретін жүргізушілерге скутер, мопед иелері қосылады. Мәселен, тек соңғы бір аптада 49 жол апаты бойынша шақырту түскен. Арасында мотоцикл айдағандары да бар. Осы орайда ақ халаттылар жолда абай болуға шақырады. Өңірде 14 адам өз-өзіне қол жұмсамақ болған. Абырой болғанда дәрігерлер дер кезінде жетіп, оларды аман алып қалған. Жанар Чапаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік.